Менің ең сүйікті әнім ғой Құрмасыға. Барша халықтың сүйікті әні деп айтсақ артық емес, иә, жүректің төрінен орын алған шығарма ғой. Ал маңдайыма бұйырған әндердің бірі ғой. Тамаша. Сізді көргенде қуаныштымыз, төрледіңіз. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Иә, бүгін біздің студиямыздың қонағы Оян таңғы хабарының төрінде Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, мәдениет саласының үздігі, белгілі композитор, әнші Құрмаш Маханов. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Қайырлы таң, барша қазақ елі, армысыз жамағат дегендей, бүгінгі әйтеуір атқан таңымызға шүкір дейміз, аман есен жүріп жатқанымызға шүкір дейміз, бейбіт өмір тәуелсіз елімізде ағайын туыс бауырдың арасында өзіміздің таңдаған ұнатқан кәсібімізбен араласып жүргенімізге шүкір дейміз. Иә, мұның өзі үлкен бір бақыт. Иә, оның өзі үлкен бір бақыт. Иә, расында да енді Құрмаш аға ең әуелі сұхбатымызды өзіңіздің шығармашылығыңызбен бастағымыз келіп отыр. Қазіргі таңда енді түрлі жобаларда бой көрсетіп жүрсіз. Біздің хабар арнасындағы кавер шоу жобасында да өзіңіз бір ерекше әніңізбен көзге түсесіз. Расында да енді біз таңда кавер шоу жобасынан әндерді береміз, сізді тыңдап тұрамыз. Иә. Сізді жаңа қырыңыздан көріп бізді таң қалып, тамсанып жатырмыз. Оны енді таң қалатын ештеңесі жоқ. Ол әнші болғаннан кейін әрине міндетті түрде тек қана өзіңнің репертуарыңды орындап қоймай, енді сол бағдарламаның тақырыбына сай олардың сондай қойған талаптарына сай, иә. Қараңызшы, жасау керек қой. Бүгінгі сізде өте ерекше. Биіңізді айтсаңызшы. Сізде ерекше. Қандай керемет тұрасыңыз да. Сөздеріне көрі дүния сол бізді болмады беремін сәйкесінше болмай қалды керегім өзімді сүтін ақ судан азат емеймін бірақ қанша өкінсең де келмеймін түңілсең де сезім жоғын мен иә осы жобадағы бір алған әсеріңізбен бөлісіңіз бұл жерде енді бізге орта үлкен буынға жастардың қазіргі заманауи трендте хит болып жатқан әндерін өзіміздің жаңағы ұйғарымызша жаңа бір өңдеу жасап мен енді осы фанк деген стиль бар иә мен білемін енді мына әннің толық нұсқасы апдаун фанк деген бар содан алынды ол енді плагиат емес бірақ содан біраз нәрселер алынып сол өзінің талабы солай болғаннан кейін кавер иә Бруно Марстың апдаун фанкын жасадық. Мен енді әдейі таңдадым, соған келеді ау деген әндердің ішінен осы Тасбайдың Оралма қашқынын таңдадым. Оралма қашқын. Иә. Артыңа қарамай қаштың. Негізі өзіңіз экспериментке жақынсыз, иә? Енді жалпы түрлі жанрларда ән шырқайсыз. Мысалы, өзіңізге жаныңызға жақын, мен білуімше, менің зерттеуімше, қателеспесем, блюз жанры сізге жақын. Енді фанки стиль жақын сізге. Фанк, блюз болсын, соул болсын, менің кейбір әндерімде де кездеседі. Мысалы, пендешілік деген әнім бар, мысалы, дипломмен ауылға деген әнім бар, ол жерде енді твист, рок-н-ролл десек болады, иә. Мысалы, ең бірінші 97 жылы Жас қанат одан Азия дауысына орындап шыққан Бағлан Омаров ағамыздың, екеуміздің шығармамыз Ару көктем, ол да джазын рок. Таңсық дүние емес мен үшін. Енді бір жағынан бұл кавер шоу, бұл шоу. Шоу болғаннан кейін ол жерде шоу көрсетуіміз керек. Енді жаңағы би, қимылдың бәрі сол шоудың талабына қарай жасалған дүние. Енді қолымнан келгенше сондай форматқа лайық өнер көрсетуге тырыстық енді. Сәтті шықты деп ойлаймыз. Иә. Енді оның бағасын беретін мысалы көрермен ғой өзі. Аха. Тасбай бауырымның өзі хабарласып, бір ауыз аға рахмет өте сәтті шығыпты деп, одан бөлек Калифорнияның ерлер жылайды деген әні сол ерлер жылайды. Иә, иә. Ол жерде де ол нағыз джаз блюз стиліне жақын.
свинг дейді. Свинг стилінде орындап шықтым онда. Енді сол. Я көрікші, дәл қазір біз дәл сол орындаған үзіндіге кезек берейік. Күтіп қалды, қазір я. Не? Оо. Стильде өзгеше. Енді расында да кавер болғаннан кейін, бағытын, ырғағын өзгерту керек. Ол иә. 180 градусқа өзгеру керек қой ән. Енді біз сол талаптарға сай жұмыс жасадық, солай өзгертуге білдім. Оқсамай өзіне өзі оқсамау керек деген жағы бұрынғы өзінің оригиналдағы жанрына. Сосын қазіргі жастардың орындайтын әндерінің оның ішіндегі мәтіннің жазылуының өзі бөлек. Біз мүлдем басқаша ойлаймыз, олар мүлдем басқаша ойлайды. Оның бәрін жаға түсініп орындап шығу оңай нәрсе емес. Мен екеуімен де бірінші хабарласып, жаға сен мына жерде не айтқың келіп тұр деген сияқты біраз сұрақтарды да қойғаным өтірік емес. Сөйтіп жаға әнді пісіру керек, оның ішіндегі сөзін сеніп айту керек деген сияқты. Мен өзім сондай кез келген әнге солай бірінші шолу жасап зерттеп сол. Зерттеп дейсіз ғой әбден. Ниет туралы айтып тұр, жерде не үшін айтып тұр деген әңгіме ғой. Мағынасы не деген сияқты. Тамаша, енді қанша уақыт кетті осының барлығын зерттеп, осы кавер шоу сахнасына алып шығуға? Шамамен бір айдан аса уақыт кетті, екі әнге бір жарым айдай. Сол Алматыда жаңағы мынау Калифорниян жаңа ерлер жылайдыны Илья Башкатов деген досым жасады. Өңдеуін. Ал жаңағы Тасбайдың Оралма ғашқын Димаш деген бір әтішек жасап берді. Тамаша. Жалпы енді өмірде каверге деген жобадан тыс көзқарасыңыз қалай? Көзқарасым өте дұрыс. Енді мен өзімді кавер айтушы әншіге жатқыза алмаймын. Мен өте сирек орындаймын каверді. Тіпті мынау енді алғашқы қарлығаштардың бірі десем болатын шығар. Мен көбінесе қалай айтсам болады? Мен өзімді бард өз әнін өз орындаушы әншіге жатқызам. Мен тіпті композитор деген сөзден де қорқам. Оның шарттары бөлек. Ал бард өз әнін өз орындаушы сондай әнші ретінде. Бард ретінде сізге бір сұрақ қояйыншы енді. Маған өзіме қызық. Жалпы енді достарым бар әншілер. Енді осылай сұхбаттасып отырған кезде мына әннің тарихы мынадай деп тұрып маған кәдімгідей тарихын айтады да, бір қызды жақсы көрдім, ол қыз келмей қалды, осындай болды, енді мынаны тыңдашы дейді да. Сол әнді тыңдаған кезде, ол әнді оған дейін де тыңдап жүрдік, бірақ десе де жаңағы тарихын естіп барып тыңдаған ол бөлек әсер береді екен. Сіздің осы шығармашылығыңыздағы жазған әндеріңіздің бір ән бар ма, сондай бір ерекше бір тарихы бар сондай? Менің әндерім 100% сол. Бәрі соның тарихы бар. Жайдан жай жазылған болғанда білеміз. Иә, муза да болды. Енді ол тақырып әбден шыны керек осы соңғы бір 2-3 жылдың ішінде зерттердің барлығы шығып кетті. Мен енді өзімнің ең бірінші алғашқы жазған әндерімнің бірін айта кетуге болатын шығар. Бұл енді өте үлкен әсермен кәдімгі көзге жас алып отырып шыққан әндердің бірі. Мен енді ауылда туылып өссем де, бірақ орыс сыныбында оқыдым. Біздің кезімізде жаңағы кеңес дәуірі ғой. Ол кезде жаңағы қазақ бала бала емес, орыс бала молодец деген сондай түсінік болды, өкінішке орай. Бірақ енді өкінбеймін, орыс сыныбында оқығаным орыс тілі де маған көмегін тигізді. Бір тіл білсең бір адамсың, екі тіл білсең екі адам деген. Әскерде өзің жан жақты, өзімнің жаңағы сол жастық шағымда, бозбалалық шағымда өзінің септің көмегін тигізді. Құрмаш аға, енді жастық шақ деп жатырмыз ғой, бір әдемі естеліктеріңіз бар екен, бір үзінді қазір көріп алсақ. Қателеспен сен мына түсірілім бұл 90 кезі, оның алдындағы жаңағы мына жан сырымды орындатқан ол 8 наурызға байланысты түсірілімдер болды ғой деймін. Тасмаланған болатын, иә.
Tamaşa. Şimdi jastık şağınızda körüp bir eski nostalgiyalar orun alıp jatkan sıyaktı o ya. Jağı şimdi әңгімемізді ары қарата өріп өтейік. Әннің тарихы. Сол 96 жылдары, 95-96 жылдары мен Мұқағали Мақатаев ағамыздың поэзиясына бірінші рет шолу жасаған кезім. Сондағы бір маған өлең қатты әсер еткен соншалықты мен енді өзімді өзім тоқтата алмай далаға қашып шығып үйден кішкене біраз көңілімді босатып алған кезім бар. Білмеймін енді сол өлең маған қатты әсер берді. Және сол күні сол кешке қолыма гитараны ұстап отырып сол өлеңге ән жазғам. Негізі аты жоқ өлең. Мен оған өзім ат қойдым енді. Бір тиінді артық зат берме маған деп. Берме маған деп негізі. Сол әнді орындап көрейін енді. Ал жақсы. Басыма берме бақыт үйіп төгі Жерірмін емін еркін сүйіп көрі Біреулерден тұрғаным бейік болу Жармасады жаныма күйік болу Бір тиында артық зат берме маған Арланбаймын жоғымды елден алам Бұл өмірге жалаңаш келген адам Көнген адам бәрінде жеңген адам Төгіп бақытты берме маған Жарты ғасыр жарты ғасыр сөздерін сәзілді Жарты бақыт жартылай уайым мен Жарты ғасыр Ғұмырға шыдайын мен Осынау там тұм ғана шырайым мен Шығалатын тауыма шығайын мен Бір тиында артық зат берме маған Арланбаймын жоғымды елден алам Бұл өмірге жалаңаш келген адам Көнген адам бәрінде жеңген адам Бір тиында артық зат берме маған Енді расында да Құрмашаға кез келген жас бала осы гитараны алса сіздің әніңізбен машықтанып үйренеді иә. Сонымен қатар мен де өзім мысалға соңғы бір әніңіз шықты ғой Арман едің деген. Оны Қазбек Құрайшпен бірге Арман. Иә, Арман, иә, Арман. Арман деген ән. Сол енді күнде сәт туа бермейді, бірақ десе де бір шумақ бір қайырма өзіңізден естігіңіз келіп тұр. Қолқа салып отыр. Жанды дауыста естігім келіп еді бұл әнді. Бүгін менің арманым орындалды. Арман шығарып алып шыңға Лақтырып қалып қомға Аласың аусынға мені Көңіл қалған
bol ömür qanday jalğan otuna salıp jandı jandırasın şında meni körmey sezbey kelgen şanstı men de sen deyjen men jarıstım doda da jeñilip jeñsem de umtuldum tek alğa Yese vermey asa uağızğa Jalına tolkunnyñ jabıstıñ Armandau men alğa jüzemin Jübermey şanıstıñ Tam başka. Öte erekşe än negizi. Rasında da motivasiya beret, jiger beret. Mına kölikte ketip bara jatkan kezde kädimgide 24-7 özümün kanalım bar. Telegram arnada sol jakta kädimgide jaksı tıñdaym bolsa. Ya soñğı kezde mende köpnese osınday pozitif, arman degen sonday pozitifti köñil küydegi ändär köp. Bırak sonda da arasında lirika bolup turat. Енді жаңаға сөзімді соңына дейін аяқтап бітіргім келіп отыр. Жаңағы мысалы Мұхағали ағамыздың өлеңі деймін да. Кез келген нәрсе қай салада болмасын, ол шығармашылық болсын, ол жай кәдімгі өндіріс болсын, махаббатпен жүрекпен кәдімгі сондай шынайы ниетпен жасалған дүние ол ешқашан ескірмейді. Ол әр кезде де актуалды. Сол сияқты Мұхағали ағамыздың өлеңі де өте актуалды. Мен мысалы осы өлеңнің сарыны арқылы мысалы тілер едім де барша біздің қазақ еліне, халқына, отандастарыма дүние құсан жеткізбейді. Және дүниенің соңына жету мүмкін де емес. Бүкіл әлемнің бар байлығын қолыңызға ұстасаңыз да бірақ кішкентай ғана адамгершілік, мейірім, адамға адам мейірімен қарау, махаббатпен қарау, кез келген сәтті жақсы көру, оны бағалау, ол жаңағы бүткіл дүниенің алтынынан артық дүние десем, артық айтпайтын шығармын. Сондай жаңағы материалдық өлшемден үлкен тәнге жанға рахат беретін сондай сезімді көбірек бағалайықшы деп айтқым келеді. Өйткені барлық біздің даналар, бар біздің ақын ағаларымыз осы нәрсені айтуда, айтылып жатыр және айтылады деп ойлаймын.